саламатсыздар ма құрметті телекөрермендер сіздермен бірге күнделікті астанамызда болып жатқан мәдени рухани және де білім тақырыптарын қамтитын онлайн астана бағдарламасы өздеріңіз біліп отыздар жақында еліміздің барлық мектептерінде соңғы қоңырау өткелі жатыр сондықтан да бүгінгі бағдарламамыздың қонағы астана қаласының 38-ші мектеп лицейінің 11ші сынып оқушысы еркеғали ерденбек еркеғали ерденбек астана қаласындағы номер38 сегізінші мектеп лицейдің оқушысы еркеғали қазақ тілі мен әдебиет пәнін жанына серік еткен жастың бірі болашақта филолог болсам деген мақсаты да айқын талантты талапты оқушылардың басын біріктірген түрлі байқаулардың тұрақты қатысушысы өзі бақ сынаған шақты қалалық республикалық халықаралық олимпиадаларда тек бірінші орынға ие болған бос уақытында шетел және қазақ жазушыларының шығармаларын оқығанды жақсы көреді әсіресе абайдың өлеңдері мен сайын мұратбековтың әңгімелерін сүйіп оқиды Елімізді мыңдаған білім бақ жиырма бірінші ғасыр көшбасшысы украинада өткен миссия студент тележобаларына қатысып жақсы нәтиже көрсетті мектеп қабырғасында жүріп ақ бірқатар белесті бағындырған қазақтың қаршадай баласына ата анасы достары ұстаздары болашақта үлкен үміт артады әрі ол үміттің ақталарына сенімдері де зор еркеғали сәлем қалың қалай жақсы бүгінгі жылдың түлегін болғанына қарамастан сен қазақ тілі және әдебиет пәнінен 11 бір рет олимпиада жеңімпазы болып отырсың пы еркеғали он бір жыл мектеп қабырғасында қандай жетістікке жеттің және де мектеп саған не берді өзің үшін мектеп әрине әрбір оқушыға әрбір балаға оның қандай ә, талантқа қандай дарынға бейім екендігін көрсететін білім ордасы Құху. және де мен өзімнің отыз сегізінші мектеп лицейінің түлегі болғанына қуаныштымын неге десем болашақ таңдауыма мектеп үлкен, үлкен үлес қосқан солардың бір жарқын көрінісі ретінде көптеген білім додаларына сонымен қатар ең бастысы қазақ тілі және әдебиет пәнінен олимпиадаларға қатысуым соның дәлелі болып келеді неге рахмет айтамын ең бастысы осы соңғы жылдардың ішінде мен өзім мамандығым таптым өзім кім болғым келеді болашақта мен әдебиет және тіл саласында маман болғым келеді де сол себепті мектебім менің сол пәнге сол ғылым саласына бейімділігімді көрсетіп және көптеген өзімнің олимпиадаға қатысуыма жол ашты өзімнің білімімді сынауыма неге тұратынымды қандай талантты өзінің биік кемелдендіре аламын қалай дами аламын соған жол ашып көптеген мен дамуыма үлес қосты деп айта аламын алғашқы олимпиадаға неше жасында қатыстың алғашқы олимпиадама әрине көптеген оқушылар сегізінші сыныпта қатысады Құрсан. мен де сегізінші сыныптан бастап мектепшілік және әрине аудандық олимпиададан бастап қатысқан едім сегізінші класстан бастап олимпиадаға қатысып келе жатырсың енді 11 бір рет олимпиада жеңімпазы болу үшін бұл үлкен еңбек пен көп уақытты талап етеді Өзіне тән жас болғаннан кейін Ө, мектептің қызықты сәттерінен алшақтамайсың ба күнделікті осы дайындала беріп әрине бала болғандықтан алшақтайтын да кездер болады алшақтамайтын да кездері болады бірақ ерекше жету үшін көптеген балалық сол қызықтарын әрине құрбан айтуға тура келеді бірақ менің ойымша әлі де көрер қызық әлі сол себепті ә, сол көптеген жетістікке жету үшін еңбек керек көп уақыт болу керек және сондай жетістіктерге жетуімнің өзі сол уақытты дұрыс пайдаланғаныма өкінбеймін мхм бірінші еңбек етіп алып сосын бірақ демаламын дейсің yeah. ғой иә жалпы қазақ мектептерінің білім деңгейі орыс мектептерімен салыстырғанда төмен деп жатады сеніңше қалай мен бұл пікірмен мүлдем келіспеймін Mm -hmm. неге десек қазақ халқы өзімізде mm -hmm. ә, білімге ғылымға бейім халық бірден өзіне қабылдап алып mm -hmm. соған ғылымға білімге кемелденуге бейім деп айта аламын рді орыс мектептері қазақ мектебінен жоғары онымен келіспеймін mm -hmm. мысалы қарапайым көрсеткіштер ретінде алайық орыс мектебін бітіретін оқушылардың көбісі қазақ қазақ балалар mm -hmm. және орыс мектебінде алтын белгісін қызыл айсатын ақтайтын балалар сексен тоқсан қазақ балалары өз басым куә бір екі ай бұрын шымкент олимпиадасына қатысқанмын республикалық олимпиадада гуманитарлық пәндер бойынша сол қалада өткен еді және өз басым көрдім көптеген орыс мектептерінің өкілдері өзіміздің қазақ балалары қазақ мектептері орыс мектебінен қалмайды ешқандай қауіпті көрген емес және мықты болады деп сенімдімін мектептердегі оқу бағдарламасы тым ауырлау деген пікірлер жиі айтылады сен өзің сондай ауыртпалықты байқадың ба шынымды айтсам соншалықты қатты ауыртпалықты байқамадым мүмкін мемлекеттің арнайы ашылған қазақ түрік лицейі бар м назарбаев интеллектуалдық зияткерлік мектебі бар Құху. мүмкін соларды бағдарлама мүлдем өзгеше шығар еліміздің негізі гимназиялар мен бар Құху. сол лицейдің оқушысы болғандықтан аса үлкен ауыртпалықты байқамадым бірақ ауыртпалық деп жатысыздар ауыртпалық болу керек өйткені бала ауыртпалық сезінбейінше ғылымның түйінін бойына сіңірмейінше қалай ертең елімізді көркейтеді сол себепті менің ойымша жалпы өз ойым бағдарламаны ауыр қылу және қызықты қылу қазір бізге мемлекетімізге керек өткен баға қас қиындықты жеңіп біз ғылымның нақты сатысына түсірсек ертең елімізді көркейтуге үлкен үлес қосуына сенімдімін негізі сен енді он бір рет олимпиада жеңімпаз тағы қандай жетістіктерге жетемін немесе сол жетістіктерді бағындырамын деп ойлайсың жеңілудің өзі жеңіліс емес деп мұхтар шаханов атамыз айтқан еді бірақ менің ойымша енді әлі университет бар сонда талай жарыстар болады бірақ әрине білімдіаға қатысу өте пайдалы бірақ бәрібір де өз белгілі бір өз жұмысың болады әр адамның өз атқаратын рөлі болады сол себепті мен ә, додалардан жарыстардан бөлек өз жолымды жалғастырамын жеңіліп және қанша рет жеңіліп дегенде олимпиадалар олимпиадалар жеңіліп көрген жоқпын әе жеңіліп көрген жоқсың нақты оимпиада жеңілген жоқпын ә, тағы да бір айта кететін нәрсе егер де сен қазақ тілі және әдебиет саласын таңдамағанда осы пәнге қызығушылықты тудырмағанда басқа қай салада өзің табар едің мүмкін өзіңді қай жерде саң... көре аласың осыны айта кетейік мен әдебиеттен басқа өз жолымды көрмеймін бір жағынан бірақ көруге болады әрине менің көптегенде тіл жағынан болсын басқа да ғылым салаларына болсын бейім, бейімділігімді байқадым Uh -huh. бірақ қалай десем де мен ата анам да екеуі де әдебиет және қазақ тілі пәнінің профессорлары мұғалімдері ұяда нені көрсең ұшқанда соны ілесің дегендей кішкентай кезінен бастап ат жалын тартып осы өскенге дейін көргенім білгенім ата анамның әдебиет туралы тарих туралы сөздері uh -huh. санама сол берік сіңген uh -huh. және де егер жағдайды қарастыратын болсақ мен uh -huh. өзімді шынымды айтсам әдебт пәннен басқа журналистика саласына қызмет еткім келеді халықаралық uh -huh. қатынастар коммуникабельность дейді ғой адамдардың қарым қатынастар сол жағы сондай жақтар мені қатты толғандырады қазақ тілі мен әдебиеті пәні бойынша 11 рет олимпиадаға қатысқан оқушысың бәріне бірінші орын алғансың демек келешекте осы саланың маманы боласың күні бүгінге дейін көптеген ойдың кереғарлығы болған сәттер көп Қүні. болған журналист филология факультетін бір, бітірген студенттер оның мамандық саясы кең мемлекеттік қызметке орналасуға болады Қүні журналистикаға баруға болады ғылым жолын таңдауға болады және басқа салалар бар осы күнге дейін мен журналист боламын деген ой болған мхм бірақ шынымды айтсам соңғы кезде әбден ғылымға беріліп көптеген әлі қиындықтар бар екен ғылымымызда әдебиеттануда сол себепті жүрегім қалауы негізі әдебиеттануға ғалым болуға филолог болуға молырақ бағытталған қандай қиыншылықтар бар қалай айтсақ болады мысалы айтатын болайық біздің қазақ әдебиетіміз әдебиет таналатын болсақ әдебиеттану ішінде көптеген салалар бар әдебиет сыны бар әдебиет теориясы бар м әдебиетпен қатыс әдебиетпен тығыз байланыста тіл саласы бар әдебиет дамымайынша тіл дамайды тіл дамығанша әдебиет дамайды қорытынды қандай осы екеуін бірігіп ұстау көптеген і әдебиет теориясы ретінде әдебиет ғылым ретінде көптеген қиыншылықтар бар соны түзету керек мысал ретінде неге әдебиет дамымайды бізде неге әдебиет сыны дамымайды өйткені әдебиеттің қазіргі заман прозасында қазіргі заман поэзиясында жаңа өзгерістер жоқ бізде ал әдебиеттану келетін болсақ әдебиет теориясы бар бізде әдебиет теориясын бізде бір мың тоғыз жүз жиырма алтыншы жылы ахаң атамыз ахмет әдебиет әдебиеттануышы жазған еді бірақ содан бері зийнала қабдоловтың қажым жұмалиевтің көптеген теоретиктернің еңбектерін байқадық бәрібі де әлі бізге ілгерілеу керек бәрі де қазақ әдебиеті бар орыс әдебиеті бар білуімізше біз талай жылдар бері совет үкіметінің құрамында болдық yeah. қой иә ұқсастық болды uh -huh. бірақ орыс тілі қайда қазақ тілі қайда бір семьядан туындаған жоқ оның бәрі uh -huh. біз неге сонда әдебиет теориясы көбінесе советтік деңгейде қалып неге соларға еліктеуге тура керек. ал uh -huh. а қазақ халқы өзінің жеке тіршілігі бар өзінің міндет түрде ділі бар халық uh -huh. орысқа ұқсамайды сол себепті өзіміздің ділімізді көрсететін өзіміздің тіліміздің әдебиетіміздің күшін айғақтайтын көптеген факторлар бар әдебиетте ол көрінеді әсіресе әдебиеттануда аәдетану дегеніміз не мәдениет тану тіл тану ұлт тану тарих бәрі тығыз байланысқан әуезов айтқандай әрбір ұлттың рухани дәрежесі көрсеткіші әдебиетінде әдебиет сол үлкен салаларды бәрін біріктіреді әрбір сала О әр бір ерекшелігі бар ал біздің тіліміз өзінің ерекшелігі бар радоф айтқандай түркі халықтарының ішінен ең әдеблі қазақ тілі оны дәлелдеу қажет әдебиет тануда мәдениет тануда біз бәрінің еңбектерін біріктіретін болсақ әрине соны біз дәлелдей аламыз сол кезде өзің үшін қандай шешім көріп отырсың қазіргі мектеп бағдарламасына тағы да бір пән қосу керек пе ия болмаса өзінің бір шешімі бар ма ұсынысын менің ойымша енді жеке ойым әдебиет салаын көбейту керек және әрбір азамат әрбір оқушы әдебиетін сүюі қажет және де көптеген әдебиетке бейім адамдар менің ойымша олар міндетті түрде бүкіл қазіргі талантын дарынын со әдебиетті дамытуға қол ұшын тигізу қажет біз ең бастысы қазір осы жас ұрпақ осы жастар бәрін бірігіп алып бір жеңнен қу бір, бір жағыдан бас болсақ мх біз көптеген ғылым салаларын әдебиеттен басқа ргетасын қалап алсақр мемлекетімізге жақсы болады мхм елбасы айтқан ғой инновация бар басқа да салалар бар әрине қазір көптеген оқушылар физика химия саласына еңбек етіп елімізді экономикаға жанан болсын ғылым жағынан болсын көркейтуде бірақ рухани жағынан қалмау керек екі жақты бірдей ұстап дамытуға тиіспіз керемет керемет 11 рет олимпиадада топ жарған оқушының тырнақ алды ғылыми еңбегі немесе көркем шығармалары да бар шығар осы жерде айта кететін бір жайт бар олимпиада әрине оқулардан көптеген шығармашылық жұмыстардың үлкен айырмашылығы бар олимпиада дегеніміз ең алдымен ол шығармашылық бірінші тур шығарма ал екінші тур теориялық және практикалық білімді бағалау шынымды айтсам мен өзім кішкентай кезде ақын болғым келді бірнеше өлеңдер жаздым бірақ соның өзінде ғылымға қатты бағытта бағыттаан болғандықтан мен ол жағын көп қарамаймын mm -hmm. негізі бізде шығарма болады нақты тақырыпты соны дәлелдеу қажет қорытындысы болады кіріспесі болады негізгі білім болады okay. оны біріншін эстетикалық жағынан дәлелдеу қажет сонымен қатар ғылыми жағынан айғақтау қажет mm -hmm. сіз сұрақ қойдыңыз тырнақалы туындызы mm -hmm. көрермендер ойлап қалуы мүмкін қазір өлең бе проза ма деп mm -hmm. бірақ мен олимпиада ғылым ретінде болғандықтан мен өзімді ақын және қатты өнер кісі ретінде бағаламаймын мен ғылым жолын немесе нақты айта алмаймын әлі не болатынын болашақта журналист жолын таңдауы мүмкінмін ғой сол себепті менің шығармаларым өте көп бағдарлама да көп қой оның бәрі мен ғана емес көптеген олимпиада өзге де оқушылары тұрысында шығарма жазады бұнда ең бастысы ойды дәлелдеу ал ойды қалай дәлелдеу қажет нақты бір қалыптасқан ой бар сосын өзің ойы бар соның идеяларын тоғыстыра келіп шығарманы жазып беру бос уақытыңды қалай өткізесің жолдастарымен бірге достарыңмен бірге мына ғылыми ыыы еңбек жолынан тыс уақытында өзім спортпен айналысқанды жақсы жеңіл атлетика жеңіл атлетика иә тарту турникке мхм алыс қашықтыққа жүгіру мхм негізі соны жақсы көремін көбінесе мхм бос уақытымда футбол ойнағанды жақсы көремін футболдың жанкүйерімін қандай команданың ыыы жанкүйерісің реал мадрид олай болса алда ұлттық бірыңғай тест күтіп отыр барлықтарыңызды қаншалықты дайынсыз өз білімімізді сынаймыз енді олимпиада мен ұбтның айырмашылығы үлкен олимпиада жеке шығармашылықта бар тыс бар бұнда бірыңғай ұбтда бірыңғай мектептің бағдарламасы бар бұнда бақ шаба ма білім шабама ма қалай айтсақ болады бақытың да қатысы бар білімде қатысы бар өзіміз де ғой ұбт жайлы бір кереқар пікір бар м біреу алып тастау керек дейді іреу алып тастау керек деді өзің қалай ойайсы менің ойымша ұбт қазіргі деңгейде оқушының білімін әділ сынайтын тесттердің бірі енді әрине бұнда бақ деген өзінде бақтың өзі бір ғана пайыз тоқсан тоғыз пайыз еңбек сол себепті өзім шынымды айтсам өткен жаздан жылдың басынан бері дайындаудым м тағы да біраз уақытым енді олимпиадаға кетті бірақ жаман емес жетістіктер нәтижелерім сол себепті ең басты қорқудың да қажеті жоқ ең бастысы бүкіл білімді бір арнаға сала келіп жинақтап қорықпай қобалжымай ең басты өзіне сеніп кейбір осау жерлерім бар кейбір кемшіліктер болуы мүмкін меңгерген кезде соларды бір қайталап сеніммен ауа деп бар қает олай болса сәттілік саған рахмет жалпы саған қазақ тілі мен әдебиет пәніне осы пәнге деген махаббат ата анаң арқылы берілді өзің айтып отырсың баяғыдан бері осы салада айналысып келе жатыр ал енді ыыы ә, мүлдем басқа жанұяда өсіп келе жатқан жас ыыы балаларға оқушыларға сол пәнге деген махаббатты қалай тудыруға болады өзінің сүйген пән ме әлде әдебиет пе жалпы әдебиет қазақ тілі мен әдебиет қазақ әдебиетті ең бастысы ең бастысы адам өз тілін құрметтеу қажет тіл деген үлкен ұғым құбылыс о адам тамырында адам жүрегінде рухани жағынан болсын физикалық жағынан болсын тіл деген үлкен құбылыс адам өз тілін жақсы көретін болса әрине өз тілінің өзі оған шамшақ жағға ұмтылыс беріп өз тілін сүйген адам өз әдебиетін жақсы көреді өз тілін сүйген адам өз тілінде жазылған шығармаларды жақсы көреді мхм әдебиеттің тұтас бір өмір ол өмірдің көркем бір жиынтығы Өхі. демек өз тілін жақсы көретін адам қазақша ойлайтын адам қазақ тілін құрметтейтін адам сол көркем өмірде сол өмірден алынған көркем бір сюжеттерді эпизодтарды қазақша оқығысы келеді қазақша қиял қиялымен шарықтап көз алдына келеді бірақ бәрібір де тіл бар және де әр адам біз қазақ елі біз патриот болуымыз керек сол себепті тілінен бетер адам қанша жерден ошады да оқыса да басқа тілде оқыса да қазақстан азаматы болғандықтан ол әдебиетті оқу қазақ әдебиетін сүюге қазақ әдебиетінің дамуына үлес қосқан ғалымдарды ә, жазушыларды оқуға міндетті біріншіден ол тілінен айтпас тілінен бұрын айтпас бұрын тағы да азамат болғандықтан жас интеллектуал болғандықтан өз елінің көзі ашық санасы ой азамат болғандықтан өз әдетін білуге тиіс мұхтар әуезовтің бір айтқан сөзі бар өз тілін білмеген адам өз әдетін білмеген адам толық мән интеллигент емес қалай айтсақ болады сонда керемет адам сөйлескенге жақсы интеллектуалдық дәрежесі мол тәрбиесі бар шетелді оқуы мүмкін францияны оқуы мүмкін әдебиет орыс әдебиетін оқуы мүмкін бірақ ол өз әдебиетін оқымаса өзінің ұлтын сезінбесе өз ұлтының тынысын сезінбесе ол толық мәні интеллигент емес ең бастысы осы ар армия ұят деген нәрсе бар әдебиет оқуға міндетті ол жалпы айта кететін бір нәрсе қазіргі біздің сұхбатымызға ыыы өзің әдемі мәдени сөйлесіп отырсың ал өзіңнің құрдастарыңмен аулада дәл осы мәнерде сөйлесесің бе өйткені мысалыға мен сенің құрдасым болсам мен қатты қызығар едім жолдастарын түсінетіндей тілде сөйлесесің бе әлде күнделікті осылай ылай ауызекі сөйлесе балармен сөйлескенде шын айтайық анасында орысша сөйлеп қалатын кездер болады Құландық бірақ ол қиыншылықты жоюға болады ұмтылуға болады әрине тұру қарапайым сөйлемдермен сөйлейсің түсінікті болу үшін достар ғой бейресми жағдайда сөйлесеміз енді әрине менің арманым бар бүкіл қазақ халқы біз тілге бай шешен халықпыз ғой иә жастайынан бастап бүкіл қазақ тұтас әдеби тілде сөйлесе мәдениет сөйлесе арманым ғой негізі бірақ қалай дейсің біз адамбыз бірыңғай әдеби тілде сөйлей алмаймыз бірыңғай ауызекі сөйлей алмаймыз әрбір сөйлеудің өз реті бар идея беру үшін көркем тілде сөйлеуге тура келеді қарапайым сөйлесу үшін ауызекі сөйлеуге болады ол бәрі адамға ғатысты, ортаға ғатысты, <су> қатысты ортаға қатысты және жағдайға қатысты бір айдан кейін Ө, мектеппен қоштасу кеші болады өзің дайындалдың ба және де жалпы өзіңді қалай сезініп отырсың енді бітті сол күннен кейін сен мектепке қайтып келе алмайсың алда сен үлкен бір өмір күтіп отыр соған бір үлкен қадам жасайсың өзің қандай сезімдесің қазір шынымды айтсам күндер жақындаған сайын мхм сана сезім түсінесің мектепті табағадан аттайтынын енді әрине тағы да кішкене оқығың келеді әр нәрсенің өз реті бар әр адам өз уақытын қолдана білу қажет бір жағынан әрине өкінесің сағынасың сағынасың достарыңды достар бірақ алда да өмір бар мхм он бір жылда біз не үйрендік он бір жылда біз нені не түйсіндік қандай талантқа ие болдық неге жеттік егер біз өткенімізді сыйлайтын болсақ мектебімізді сыйлайтын болсақ ондағы бізге он бір жыл білімәрмен сусындаған ұстаздарымызға құрметіміз бар болатын болса алдағы өмірде құдай қаласа он бір жылда жинаған біліміміз бар еңбегіміз бар оны үлкен өмірде көрсете білуіміз қажет ол біздің парызымыз еркеғали көп көп рахмет саған ұлттық бұрынғай тестінде сәттілік тілеймін үлкен рахмет. жетістіктерге жете бер рахмет. ал біз сіздермен құрметті көрермендер қоштасамыз келесі кездескенше және де айта кететін бір нәрсе болашақта қазақтың әрбірі сөзге шорқақ дегеннің өзі бүгінгі бағдарламамыздың қонағы еркеғали сияқты сөйлесін. рахмет көріскенше